Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге сабақта пайдаланылатын кері байланыс түрлерімен бөлісетін боламын. Егер менің видеом ұнаса, лайк басып, каналыма тіркеліп кетейік. Мен сіздерге бағдаршам әдісімен таныстырғым келіп отыр. Яғни барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Бұл кезде әрбір балаға осындай 3 түстен бересіз. Егер бала сабақты толық түсінсе, жасыл түсті, жартылай түсінсе, сары түсті, мүлдем түсінбесе, қызыл түсті көтереді. Егер бұл тек сабақтың соңында ғана емес, сабақтың ортасында да қолдануға болады бұл әдісті. Яғни жаңа тақырыпты түсінгеннен кейін оқушылардың тақырыпты түсінген-түсінбегенін анықтау үшін осы 3 түсті әрбір балаға бересіздер. Сол арқылы кім сабақты түсінді, кім түсінген жоқ, соны білуге болады. Сонымен қатар осындай смайлик әдісі бар, яғни бұл сабақтың соңында оқушылардың бүгінгі сабақтан қандай әсер алған көрсетеді. Егер сабақ ұнаса, осындай смайликті көтереді, ұнамаса, неге осы смайликті балдар көтереді. Сонымен қатар бас бармақ әдісі бар. Бұл әдісте мына жерде сары түс жоқ, тек қана. Егер сабақты өте жақсы түсінсе, осыны жасыл түсті көтереді, мүлдем түсінбесе, қызыл түсті, жартылай түсінсе, сары түсті көтереді. Сонымен қатар сабақтың басында балаларға осындай смайлик әдісін пайдаланамын. Бұнда оқушылар сабақты бастамас бұрын олардың көңіл күйлерін анықтау үшін сабаққа деген бірнеше осы жерде көңіл күйлер бар, яғни әр оқушы өзінің көңіл күйіне қарай сабақтағы көңіл күйін көрсететін болады мінекей. Егер видеом ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып кетейік. Арнайы сөздер үшін Пет Идея каналы.